дәріс 11. нормативтік басқару құжаттары мамандықтың мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты білім бағдарламасы оқу үрдісін ұйымдастыру негізі ретінде тақырыптың негізгі сұрақтары жоғары білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты қазақстан республикасының шеттілдік білім берудің жадайы мен үрдісі жоғары білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты білім туралы 2007 жылғы жиырма жетінші шілдедегі қазақстан республикасының заңына сәйкес әзірленді және білім алушылардың даярлық деңгейіне білім беру мазмұнына олардың типтеріне түрлеріне және меншік нысандарына сондай ақ оқыту тіліне қарамастан жоғары, жоғары оқу орындарында оның ішінде әскери арнаулы оқу орындарында білім алушылардың оқу жүктемелерінің ең көп көлеміне қойылатын талаптарды айқындайды стандартта білім туралы қазақстан республикасының заңына сәйкес терминдер қолданылады оларға қосымша мынандай терминдер мен олардың анықтамалары енгізілген жоғары арнаулы білім нормативті оқу мерзімі кемінде төрт жыл теориялық оқудың кемінде 161 кредиті және кәсіби практиканың кемінде 6 кредиті міндетті түрде меңгерілетін тиісті мамандық бойынша біліктілікті бере отырып мамандар даярлауға бағытталған жоғары білімнің білім беру бағдарламасы бакалавриат білім беру бағдарламалары тиісті мамандық бойынша бакалавр дәрежесін бере отырып кадрлар даярлауға бағытталған жоғары білім дискрипторлар студенттердің жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білімнің тиісті деңгейінің білім беру бағдарламаларын аяқтағанда игеріп шығатын білім білік дағды және құзыретінің деңгейлері мен көлемінің сипаттамасы дескрипторлар оқыту нәтижелеріне қалыптасқан құзыреттерге сондай ақ кредиттердің жалпы санына негізделеді дипломдық жұмыс студенттің және курсанттың таңдалған мамандық саласындағы өзекті проблеманы өз бетінше зерделеу нәтижелерінің жинақталуы болып табылатын бітіру жұмысы жеке оқу жоспары үлгілік оқу жоспары мен элективті пәндер каталогы негізінде эдвайзердің көмегімен студенттің әр оқу жылына анап өзі құрастыратын оқу жоспары инклюзивті білім беру ерекше білім беру қажеттіліктері мен жеке дара мүмкіндіктерін ескере отырып барлық білім алушылардың білім алуға тең қол жеткізуін қамтамасыз ететін процесс элективті пәндер каталогы зерттеу мақсатын қысқаша мазмұнын және зерттеуден күтілетін нәтижелерді көрсете отырып пәннің қысқаша сипаттамасын қамтитын таңдау компоненттері бойынша барлық пәндердің жүйеленген аннотацияланған тізбесі таңдау компоненті жоғары оқу орнын ұсынатын пререквизиттері мен пост реквизиттерін есепке ала отырып кез келген академиялық кезеңде студенттердің өздері таңдай алатын оқу пәндерінің және тиісті кредиттердің ең аз көлемінің тізбесі құзыреттер студенттердің оқыту процесі кезінде алған білімін іскерлігін және дағдысын кәсіптік қызметте практикалық тұрғыдан қолдана білу қабілеті міндетті компонент үлгілік оқу жоспарында белгіленген және білім беру бағдарламасы бойынша студенттер міндетті түрде оқитын оқу пәндерінің және тиісті кредиттердің ең аз көлемінің тізбесі оқу жұмыс жоспары мамандық бойынша үлгілік оқу жоспары мен студенттердің жеке оқу жоспарлары негізінде білім беру ұйымы дербес әзірлейтін оқу құжаты үлгілік оқу бағдарламасы оқу мазмұнын көлемін ұсынылатын әдебиетті анықтайтын және білім беру саласындағы уәкілетті орган бекітетін мамандықтың үлгілік оқу жоспарының міндетті компонентіндегі пәннің оқу құжаты үлгілік оқу жоспары қазақстан республикасының жоғары және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім мамандықтарының жіктеуші мен осы стандарт негізінде әзірленетін міндетті компонент пәндерінің тізбесі мен кредиттердің ең аз көлемін және практиканың қорытынды аттестат аттестаттаудың барлық түрлерін көрсете отырып пәндер циклі бойынша білім беру бағдарламасының құрылымы мен көлемін регламенттейтін білім беру саласындағы уәкілетті орган бекітетін оқу құжаты жоғары оқу орнының компоненті мамандықтың білім беру бағдарламасы шеңберінде игеру үшін әскери арнаулы оқу орындарының дербес анықтайтын оқу пәндері мен кредиттердің тиісті көлемдерінің тізбесі кәсіптік құзыреттер құқық қорғау органдары жүйесінде және тиісті лауазымда кәсіби қызметті тиімді жүзеге асыру үшін қажетті білімдер шеберліктер мен дағдылар біліктілік сипаттамалары қазақстан республикасы қорғаныс министрлігінің жүйесінде және тиісті лауазымда кәсіби қызметті тиімді жүзеге асыру үшін қажетті білімдер шеберліктер мен дағдылар біліктілік талаптары ұлттық қауіпсіздік органдарының жүйесінде және тиісті лауазымда кәсіби қызметті тиімді жүзеге асыру үшін қажетті білімдер шеберліктер мен дағдылар жоғары кәсіби білім берудің қазіргі даму сатысының ерекшеліктері үздіксіз білім берудің жүйесін құруға ойлаудың ғылыми стилінің қалыптасуына болашақ мамандарды мобильді ақпараттық білім қорымен байытуға бағытталған жаңа білім беру парадигмасының практикалық жақтан жүзеге асырылуына байланысты болып отыр жоғары кәсіп білімнің білім берудің қазіргі заманғы мемлекеттік білім беру стандарттарында пәндерді интеграциялану интеграциялану мәселесіне орасан зор мән беріледі осы орайда сә... осы орайда сәйкес дидактикалық үрдісті үлгілеудің теориялық және практикалық негіздері туралы мәселе көтеріледі жоғары оқу орнының болашақ түлегі кәсіби жұмылғыштық пен практикалық ғылыми ізден ғылыми іс әрекетті үнемі пайда болатын өзгерістерге байланысты әрекет ету іскерлігіне ие болуы тиіс бүгінгі күні білім беру жүйесі кәсіби әрекеттегі міндеттерді шешу құралы ретінде басқалармен пәнаралық интегративті қатынастағы әр жеке пәннің ұғымдарын ережелері мен әдіснамасын қолдана алатын маманды даярлауды қамтамасыз етуі тиіс салима Сағи, қысы құнанбаева өзінің заманауи шетел тілін оқытудағы теория мен практика атты еңбегінде шет тілдік білім берудің қазіргі жағдайына себепші болып отырған себеп салдарлы факторларды қарастыра отырып мынандай қорытынды жасайды заманауи қоғамдық қажеттілікті сұранысына және шетел тілін оқытудың пәлсапасы мен парадигмаларын өзгерту оқытуда жаңа әдіс тәсілдер іздестіруге байланысты шетел тілін оқытуды бөлек ғылыми практикалық білім саласы болуына әкеліп соғады яғни салима сағиқызы шет тілдік білім беруді білім берудің дербес ғылым ғылыми практикалық саласы ретінде бөліп шығаруды объективті түрде негіздейді сонымен қатар автордың ойынша бұл құбылыс шет тілдік білім пәлсапасы мен парадигмасын ауыстыруға және шет білім беру сапасына деген қазіргі қоғам сұранысын қанағаттандыру үшін әдіснама қарастыруға және оның жаңа шет тілдік білім беру парадигмасынан туындайтын барлық құбылыстарға тұғырнама рөлін атқарады шеттілдік білім беру дегеніміз бұл білім берудің белгілі сипаттамаларына әсіресе олардың маңыздысы болып саналатын әдіснамалық тәуелсіздік пен дербестік сипаттамасына сәйкес келетін дербес дитактикалық сала ғылыми таным мен нақты ғылыми саланы зерттеудің когнитивті мәдени әдіснамасы бар білім берудің ерекше түрі бірыңғай теориялық тұғырнамасы біртұтас пәнаралық кешенді зерттеу нысаны және ақырғы нәтижесі бар ғылыми практикалық сала теориялық дербестігін дәлелдейтін өз ұғымдары мен категорияларының жүйесі бар салалы ғылымның негізі оның құрамындағы шетел тілі шетел мәдениеті тұлға танымның кешенді нысаны әлемнің саналы түрде қайта тұжырымдалуына тұжырымдануын екінші когнитивті сананың қалыптасуын және жаңа тіл мен лингвомәдениетті үйреткен әлемнің екінші көрінісінің құрылуын білдіреді шетел тілін оқытудың ең басты мақсаты студенттердің мәдениетаралық және кәсіби коммуникативтік біліктілігін қалыптастыру коммуникативті бағдарланған шетел тілін оқыту лингвистикалық дискурсивтік әлеуметтік мәдени және компоненттерден тұратын күрделі интегративтік тұтастыққа негізделген атап айтқанда лингвистикалық компонент оқып үйренетін тілдің фонетикалық лексикалық грамматикалық құбылыстары мен сол тілдің қалыптасқан заңдылықтарын оқушылардың өзара қам... қарым қатынасы қолдана білуіне үйретеді дискурсивтік компонент нақтылы әлеуметтік мәдени мән мәтінде кездесетін тілдік бірліктерді нақтылы ауыз екі сөйлеу процесінде пайдалана білуге бағытталған әлеуметтік мәдени компонент тілін оқып үйренетін елдің мәдениетін дәстүрін әдет құрыптарын мемлекеттік құрылысын заң ережелерін және тіл өкілдерінің мінез құлық ережелерін үйретуді мақсат етеді әлеуметтік мәдени құзырлықты қалыптастыру әлеумет пен оның өкілінің ұлттық мәдени өзгершілігі көрінетін тіршілік әрекеті өрістермен негізделеді қоршаған ортамен қарым қатынасы кеңістікке уақытқа қатысы оқу кәсіби қызметі қазіргі кезде мәдениетаралық коммуникация төңірегінде коммуникативтік құзырлықты қалыптастыру шет тілін оқытудың мақсаты болып тұр бұл өзге мәдениет өкілдерімен тілдік әрекеттестікке қабілеттің болуы болуын меңзейді мәдениетаралық коммуникация бұл әртүрлі ұлттық мәдениетке жататын коммуникативті актіге екі қатысушының өзара түсіністігі сондықтан да шетел тілін оқытудың мақсаты бұл алдымен серіктестер арасындағы өзара түсіністік пен мәдениетаралық қарым қатынас қамтамасыз ету студенттер өздерінің ана тілімен мен туған мәдениетімен қатар шетел тілімен өзге халық мәдениетін де қатар үйренеді оқушылардың бойында өз елінің мәдениетін көрсету қабілеті де қатар дамиды нәтижелі кәсіптік мәдениетаралық қызметті жүзеге асыру үшін студент өзге тілді әлеуметтік мәдени құзырлыққа ие болуы тиіс оны қалыптастыру тілдік жоғарғы оқу орнында шет тілі мен кәсіптік дайындық пәндерінің интеграциясы жағдайында болуы жағдайында мүмкін болмақ бірінші коммуникативтік құзыреттілік қазіргі кезде мәденитаралық коммуникация төңірегінде коммуникативтік құзырлылықты қалыптастыру шет тілін оқытудың бақс... мақсаты болып тұр бұл өзге мәдениет өкілдері мен тілдік әрекеттестікке қабілеттің болуын меңзейді оқушылар да ұлттық мәдени компонентті қалыптастыру тілін үйреніп жатқан елдің атақты адамдарымен тарихы мен, тарих мен салт дәстүрімен таныстықтан ғана тұрмайды бірінші кезекте тура қарым қатынас жағдайында оқушы қажетіне жарайтын білім беру болып табылады әлеуметтік мәдени құзыреттілік әлеуметтік мәдени құзырлық астарында әлеуметтік мәдени мән, мән мәтіндегі пайдаланылған байдалан, тілмен таныстықтың таңыс, біршама дәрежесі жатыр студенттердің әлеуметтік мәдени дамуында ана тілімен туған мәдениетін және шетел тілі мен өзге халықтар мәдениетін қатар үйреніп жүреді әлеуметтік мәдени құзырлық үш блок білімнен тұрады лингва елтанымдық білім әлеуметтік психологиялық білім және мәдени танымдық білім млинва елтанымдық білімдер ұлттық мәдени семантикалық лексикалық бірліктер білімі және оларды мәденитарлық қатынас жағдайларында пайдалана білу дағдылары тіл үйреніп жатқан ел халқының менталитетінің көрінісі ұлттық мақал мәделер. олар студенттерге халық қатынасы ұстанымдары мен ережелері туралы құндылықтар туралы өз сөзге беріктігі туралы жорамалдауға мүмкіндік береді әлеуметтік қалыптасқан коммуникативті лексиканы пайдалана отырып жүріс тұрыстың әлеуметтік мәдени белгіленген сценарийін ұлттық өзгеше үлгісін игеру мәдени танымдық білімдер әлеуметтік мәдени тарихи мәдени этномәдени ортаның мен білім және сол мәдениет иелерімен өзара түсіністікке жету үшін қолдану шеберлігі әлеуметтік лингвистикалық құзыреттілік әлеуметтік лингвистикалық құзырлық тілдің әлеуметтік мәдени жағдай шарттарын пайдалануды көрсетеді диалект пен акцентке қатысты әлеуметтік лингвистикалық құзырлыққа әлеуметтік топтардың тілдік ерекшеліктерін елік, өмір сүру орындарын шығу тегін қызмет түрін анықтау қабілеттілігі жатады мұндай ерекшеліктер лексика грамматика фонетика деңгейінде сөйлеу мәнерінде паралингвистикада дене қимылы тілінде кездеседі